Шымкентке көршілес облыстармен қатар әргесіндегі аудан, ауылдардан да халықтың кіріп шығуына тыйым салынады. Ал қаланың өз басындағы көлік атаулыға бүгін кешкі сағат 21:00-ден бастап кіріп шығуға шектеу қойылды. Шаһар халқы аса қажеттілік туындамаса көшеге шықпағаны жөн. Кешкі сағат 21:00-ден бастап қосымша шектеу шаралары күшіне енді. Біріншіден қалаға кіретін барлық жолдар жабылады, автокөліктердің қалаға кіруі мен шығуына тыйым салынады. Тек транзитті жүк көліктері мен тіршілікті қамтамасыз ететін арнайы автокөліктерге рұқсат беріледі. Республиканың өзге аймақтарына Шымкент арқылы өтетін транзитті жолаушылар көп. Олардың саны тәулігіне шамамен 200 мың адам. Бұл жағдай індеттің таралуы қаупін арттырып отыр. Шымкент қаласында 31 наурыз күні сағат 21:00-ден бастап қосымша шектеу шаралары енгізіледі. Індет ошағы саналған тәуелсіздікке 20 жыл тұрғын алабындағы халық бір аптадан бері карантинге оқшауланды. Шымкенттің 12 жерінен санитарлық бекеттер қойылды, әуежай, теміржол вокзалы мен автобекеттер жұмысын тоқтатты. Енді қала аумағында бетперделік режим енгізіледі. Барлық азаматтар медициналық бетперде киюге міндетті. Бетперде кимей жүрген азаматтарға арнайы жаңа айыппұлдар салынады. Бүгінгі күні 668 мың бетперде тігілді. Оның барлығы осы бірінші кезекте халыққа қызмет көрсететін мемлекеттік жекеменшік орындардың бәрін қамтамасыз еттік. Шымкентте халықтың жүріп тұруы азайғанымен әлі де көше кезіп жүргендер жетерлік. Қоғамдық көліктер шаһарда қазір 25%-ға қысқартылған. Ал тұрғындарға айтарымыз, вирус тарамасын десе, үйде отырған жөн. Үйде болғанымыз отанымызбен бірге болғанымыз. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24 Шымкенттен.